6 сынып математика кітабының 623 есеп. Есеп теңдер делінген бірінші есебімізден бастап біз шығарайық. Алдымен бөлшектің мен алымын орындап алайын жеке-жеке. 6-та 5-ден азайтамыз 3-те 1-ді. 6 мен 3-тің ортақ ең кіші ортақ есебін табамыз 6 болады. Мына жаққа ортақ бөлім береміз. 6-ны 6-ға бөлсек 1-ден береміз. Мына жаққа 6-ны 3-ден бөлсек 2-ден береміз. 1 менен 5-ті көбейтсек 5 азайтамыз. 2 мен 1-ді көбейтіп 2 тең болады. 5-тен 3-ті азайтсам. 5-тен 2-ні азайтсам 3 бөлу 6. 2-ді нешеге қысқартып жіберемін? 3-ке қысқартсам 3-ті 3-ке қысқартсам 1, 6-ны 3-ке қысқартсам 2. Яғни 2-де 1. Екінші бөлшегімізді орындайық. 3-те 1-ден азайтамыз. 6-да 5-ті. Тең. 3 пен 6-ның ең кіші ортақ еселігін табамыз. 6 болады. Мына жаққа ортақ бөлім 2-ден береміз. Мына жерге 1-ден береміз. 2 менен 1-ді көбейтсем 2 азайтамыз. 1 менен 5-ті көбейтсем 5 тең. 2-ден 5-ті азайтсам минус 3 болады. 6. 3-ке қысқартамыз. 3-ке 3-ке қысқартсам 1, 6-ны 3-ке қысқартсам 2. Яғни минус 2-де 1. Бөлшектің алымы 2-де 1 шықты. Бөлімі минус 2-де 1 шықты. 2-ден 1-ді 2-ден 1-ге қысқартып жіберемін. Минус таңбасы бар. Минус 1 болады. Енді екінші есебімізді шығарайық. Бөлшектің алымын алдымен орындайын. 2-ден 1-ден азайтамыз. 3-ден 2-ні тең. 2 менен 3-тің ең кіші ортақ есебін табамын. 6. Мына жаққа нешеден берем? 6-ны 2-ге бөліп 3-ден берем. Мына жерге 6-ны 3-ке бөліп 2-ден берем. 3 пенен 1-ді көбейтсем 3 азайтамыз. 2 мен 2-ні көбейтсем 4. 3-тен 4-ті азайтатын болсам минус 1 бөлу 6. Енді бөлшектің бөлімін орындайық. 3-тен 2-ден азайтамыз. 2-ден 1-ді. Тең. 3 пенен 2-нің ең кіші ортақ есебі 6 болады. Мына жерге 6-ны 3-ке бөлсем 2-ден берем. Мына жерге 6-ны 2-ге бөлсем 3-ден берем. 2-ні 2-ге бөлсем 4 азайтамыз. 3 пен 1-ді көбейтсем 3. 4-тен 3-ті азайтатын болсам 1 бөлу 6. Енді мына жерге жазамыз. Бөлшектің алымына минус 6-да 1 шықса, бөлімінен минус 6-да 1 шықты. Екеуі қысқарып кетеді, сол кезде минус 1 қалады. Мына жерде сіздер байқайтын болсаңыздар, бірдей бөлшек сандар берілгені, бірақ та қайткен орындары ауысқан. Сол кезде нені байқауға болады, таңбасын байқауға болады екен. Үшінші есеп. Үшінші есепті мен мына жерге тең деп жалғастырып жаза берейін. 1-нан 7-ден 2-ні азайтатын болсам, минус 0-нан 3, 2-ден 1-нан 7-ні азайтатын болсам, плюс 0-нан 3. Қысқартып жіберем, минус 1 болады. 4-ші есеп, 0-нан 9-дан 3-ті азайтатын болсам, минус 2-нан 1, 3-ден 0-нан 9-ді азайтатын болсам, плюс 2-нан 1. Қысқартамыз, минус 1 болады. Назарларыңызға рахмет. Басқа сұрайтын есеп болса, көмекке жазып сұраңыздар.